Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырбын мына суреттерге қарап болжап алайық. Суреттегі дәнді дақылдарды білесіздер ме? Оларды қайда өсіреді? Әрине, бұл дәнді дақылдар егіз алқабында өседі. Ендеше, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы егін алқабы. Бүгінгі сабақта мәтін мазмұнын түсінуге, нақты ақпараттарды анықтауға бағытталған сұрақтар құрастырасыздар. Оқушылар, алдымен қарапайым сұрақ қандай болады, және анықтауыш сұрақтар қандай болады, осыны анықтап алайық. Қарапайым сұрақтар жадының жұмыс жасауына бағытталған нақты фактыны білуді талап ететін сұрақ. Кім, не, қашан, қайдан? Анықтауыш сұрақтар түсіндіруді, сипаттауды, салыстыруды, жеке көз қарас білдіруді күтетін сұрақ. Олар неліктен, қалай, не үшін? Оқушылар, енді егіз алқабы туралы мына мәтінді мұқият бәріміз оқып шығайық. Себебі осы мәтіннің негізінде сұрақтар құрастыратын боламыз. Егіндік алқапты егіс немесе егістік деп атайды. Бұрын жер шаруашылығымен айналысқандар егісті ақ егіс және көк егіс деп ажыратқан. Ақ егіске бидай, арпа, тары және тағы басқа дақылдарды өсіретін егістік жатады. Ал көк егіске бақша өнімдері мен техникалық дақылдардың жекелеген түрлерін өсіретін егіс жатады. Ақ егіс күтіп баптауды көп қажет ете қоймайды, ал көк егіс күтіп баптауды қажет етеді. Дегенмен, ақ егіске зиян келтіретін табиғи құбылыстар көп. Құрғақшылық, мезгілсіз жауған жаңбыр, дауыл. Мәселен, астықтың дәні пісіп тұрған кезде қатты жел соқса, егіннің дәндері түсіп қалады. Мезгілінде піскен астықты жинап алу шарасы егін ору деп аталады. Бұл науқан астықтың түріне байланысты пісу мезгіліне сәйкес шілденің екінші жартысынан бастап күзге дейін жалғасады. Егінді жинап алғаннан кейін күзде халқымыз үлкен мереке сабантой өткізеді. Міне оқушылар, сіздер егіз алқабы туралы мәтінен көп деген ақпараттар алды деген сенімдемін. Ендеше тапсырма орындайық. Мәтінге сәйкес сұрақтарға «иә» немесе «жоқ» деп жауап беріңіз. Оқушылар, сіздер тапсырманы орындап болды деген сенімдемін, ендеше бірге тексерейік. Егіндік алқап егістік деп атала ма? Иә. Бидай мен арпа ақ егіске жата ма? Иә. Бақша ағаштары ақ егісте өсе ме? Жоқ. Ақ егіске көп күтім қажет пе? Жоқ. Жарайсыздар оқушылар, сабағымызды әрі қарай жалғастырайық. Мәтіндегі ақпаратты анықтау үшін қарапайым сұрақ құрастырыңыздар. Қандай, қашан, не сөздерін қастыру арқылы қарапайым сұрақтар құрастырып көрейік.
Оқушылар, сіздер сұрақ құрастырды деген сенімдемін, ендеше бірге тексерейік. Көк егісте қандай өнім өседі? Егін ору қашан басталады? Ақ егісте не өседі? Міне, бұл сұрақтардың барлығы қарапайым сұраққа жатады. Әрі қарай, келесі тапсырмада мәтінге анықтауыш сұрақтар құрастырып көрейік. Оқушылар, сіздер анықтауыш сұрақтар құрастырды деген сенімдемін. Ендеше өз жұмыстарыңызды мына берілген нұсқамен салыстырып көріңіздер. Анықтауыш сұрақтар. Егістікті екі түрге бөлудің себебі неде? Әр түрлі табиғи құбылыстардан егістікті қалай сақтап қалуға болады? Неліктен егіншілікпен айналысатын адамдарға үлкен құрмет көрсетілуі қажет? Міне, бұл сұрақтар анықтауыш сұрақтар болып табылады. Себебі, бұл сұрақтарға жауап беру үшін толығырақ өз ойымызды, көз қарасымызды және пікірімізді білдіреміз. Енді мәтін мазмұнына сәйкес екі тұжырым айтып көріңіздер. Оқушылар, сіздер мәтін мазмұнын негізге ала отырып, тұжырым жасады деген сенімдемін. Ендеше бірге тексерейік. Арпа мен бидай арнайы суаруды қажет етпейді. Егін жиналған соң арнайы мереке ұйымдастырылады. Жарайсыздар. Енді мәтін мазмұнын жүйелеп, ретімен орналастырыңыздар. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, бірге тексерейік. Мәтін егінді алқапты егіс деп аталатындығынан басталады. Әрі қарай егістің түрлері айтылады. Одан кейін егіске зиян келтіретін құбылыстар туралы мәлімет берілді. Одан кейін егін ору науқаны туралы айтылды. Және мәтіннің соңында Сабантой мерекесі тойланатындығы айтылды. Міне оқушылар, сіздер бүгінгі сабақта егіс алқабы туралы көптеген ақпараттармен таныс болдыңыздар. Және тапсырмалар орындау арқылы қарапайым және анықтауыш сұрақтарды құрастырдыңыздар. Ендеше бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта мәтін мазмұнын түсінуге, нақты ақпараттарды анықтауға бағытталған сұрақтар құрастырдыңыздар. Осымен бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар!
Сәлеметсіздерме, оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жай бөлшектерді қосу және азайту. Бүгінгі сабақта сіз бөлімдері бірдей бөлшектерді қосуды және азайтуды үйренесіз. Бөлімдері бірдей бөлшектерді қосуды қарастырайық. Ереже. Бөлімдері бірдей бөлшектерді қосқанда, олардың алымдарын қосып, сол бөлімнің өзін қалдыру керек. Мінекей формуласын көріп тұрмыз. Мысалы, C-дан A қосу C-дан B болса, ережеге сай, біз дәл сол бөлімді қалдырамыз, себебі бізде бөлімдері бірдей болып тұр, және алымдарын қосамыз. Жақсы, бұл жерде ескеру керек нәрсе, C 0-ге тең болмау керек. Себебі біз білеміз, санды 0-ге бөлуге болмайды. Бір мысал қарастырайық. 12-ден 5 пен 12-ден 2-нің қосындысы. Бұл жерде ережеге сәйкес бөліміне қараймыз. Бөлімінде 12 тұр, себебі бұл жерде екеуде бірдей болып тұр. Сондықтан оны қалдырамыз да, алымдарын қосамыз. Яғни 5 пен 2-нің қосындысы. Жауабын жазайық. 12-ден 7 шығады. Ал енді балалар, бөлімдері бірдей бөлшектерді азайтуды қарастырайық. Алдымен ережені оқимыз. Бөлімдері бірдей бөлшектерді азайтқанда, азайғыштың алымынан азайтқыштың алымын азайтып, сол бөлімнің өзін қалдыру керек. Формулаға назар аударайық. C-дан A азайту C-дан B. Ережеге сәйкес, бұл жерде бөлімдері, яғни C бірдей болып тұр, сондықтан оны қалдырамызда біз алымдарын бір-бірінен азайтамыз. A азайту B. Сонда балалар, бұнда ескеретін бір нәрсе, A B-ға тең болу керек, немесе үлкен болу керек. Себебі біз білеміз ғой, мысалы A мен B тең болып қалса, азайтынысы 0-ге тең болады. Ал егер де A B-дан үлкен болса, онда A-дан B-ны алған кезде 0-ден үлкен бір сан шығады. Ал егер де балалар, мысалы бізде A B-дан кіші болып қалса, онда біз кіші саннан үлкен санды азайта алмаймыз ғой. Сондықтан осы ережені еске сақтаңыздар. Және бұнда да C 0-ге тең болмау керек. Санды 0-ге бөлуге болмайды. Жақсы. Мысал қарастырайық. 9-дан 5 пен 9-дан 4-тің айырмасы. Ережеге сәйкес бөлімдеріне қараймыз. Екеуінде де 9 тұр. Демек, бөлімі өзі жазылады және алымы бір-бірінен азайтылады. 5 пен 4-тің айырмасы. Жауабын жазайық. 9-дан 1. Жақсы. Ал енді балалар, тапсырмаға кезек берейік. Қосуды орындаңыз. Мінекей балалар, бізде екранда қызықты тапсырма берілген. Бұнда біз бөлшектерді, яғни шеңбер арқылы суретпен көрсетіп жұмыс істейміз. Бірінші бізде дөңгелегіміздің 7-ден 2 бөлігі боялған, және екінші дөңгелегіміздің 7-ден 4 бөлігі боялған. Бұл жерде біз 7-ден 2 мен 7-ден 4-тің қосындысын орындаймыз. Енді балалар қараңыз, бұл жерде суретке қарайтын болсақ, 7-ден 2 бөлікке 7-ден 4 бөлікті қоссақ, әрине 7-ден 6 бөлік шығады, суреттен. Ал егер формуламен жасайтын болсақ, бұл жерде бөлімдеріне назар аударамыз. Бірдей болып тұр, екеуінде де 7. Сондықтан бөлімі сол күйінше қалады, алымдары бір-бірімен қосылады. Сонда 7-ден 6. Суретінде де 7-ден 6 бөлігі боялып тұр. Келесі тапсырма, жалғастырамыз. Қосуды орындаңыз. Бұл жерде бізге 9-дан 1 мен 9-дан 6-ның қосындысы берілген. Суретте де мінекей 9-дан 1 бөлігі боялған, және мына жерде 9-дан 6 бөлігі боялған. Әрине, бұл жерден суретке қарап бірден жауап беруге болады. 9-дан 1 бөлікке 9-дан 6 бөлікті қоссақ, 9-дан 7 болады. Ал енді ереже бойынша қарастырайық. Ереже бойынша бөлімдер бірдей, сондықтан бөлімі өзі жазылады, және алымдары бір-бірімен қосылады. 1 мен 6-ның қосындысы 7-ге тең. Сонда жауабы 9-дан 7. Суретте де 9-дан 7 бөлігі боялған. Әрі қарай жалғастырамыз. 12-ден 4 пен 12-ден 7-нің қосындысы. Әрине, бұл жерде
12-ден 11 шығады. Е? Енді ереже бойынша қарастырайық. Бөлімдеріне қараймыз. Бірдей болып тұр ғой. Сондықтан бөлімі өзі сақталады, ал алымдары 4 пен 7 қосылады. Жауабы 12-ден 11. Сүретте де байқаймыз, 12 бөліктің 11-і боялған. Келесі тапсырма, ал енді азайтуды орындайық. Дәл сондай сүретпен берілген қараймыз. Бірінші бізде 8-ден 8 және 8-ден 7. Осы екі бөлшекті бір-бірінен азайтайық. Бұнда да балалар ереже бойынша бөлімдеріне қараймыз. Бөлімдері бірдей болғандықтан сол бөлім өзі сақталады және алымдары бір-бірінен азайтылады. 8 бен 7-нің айырмасы 1-ге тең. Жауабы 8-ден 1. Келесі, бұнда да азайтуды орындаймыз. Бізде 9-дан 6 мен 9-дан 2-нің айырмасы берілген. Бұнда да балалар сурет бойынша қарайтын болсақ, кезген мысалы айталық шелпек болса, шелпектің мысалы 9-дан 6 бөлігінен айталық біз дәл сондай 9-дан 2-ін жеп қойдық деп ойлайық. Е? Сонда ереже бойынша бөлімдеріне қарасақ, бірдей ғой, сондықтан сақталады 9 болып, және жаңағы біз 6 бөліктің 2-ін жеп қойсақ, әрине 4 қалады. Сонда жауабы 9-дан 4. Суретте де мінекей 9-дан 4 бөлігі боялып тұр. Келесі азайтуды орындауды жалғастырамыз. 10-нан 6 мен 10-нан 1-дің айырмасы берілген. Назар аударамыз. Бұл жерде бізде 10 бөліктің 6-ы боялған, ал мына жерде 10 бөліктің 1-і боялған. Ереже бойынша бөлімдеріне қараймыз. Бөлімдері бірдей болғандықтан бөлімі сол күйінше қалады және 6 мен 1-дің айырмасы алма жазылады. 6-тан 1-ді алсақ 5 шығады. Сонда 10-нан 5 шықты. Және балалар 10-нан 5-ті әрі қарай қысқартуға болады. Қараңыздар, 5 және 10. Біз білеміз, бұл жерде алымын да, бөлімін де 5-ке қысқартуға болады. Қысқартайық. 5-ті 5-ке бөлсек 1 шығады алымында, ал 10-ды 5-ке бөлсек 2 шығады. Демек 10-нан 5 2-ден 1-ге тең екен. Келесі тапсырма, қосуды орындаңыз. Бірінші, 11-ден 4 пен 11-ден 6-ның қосындысы. Бірден біз бөлімдеріне назар аударамыз. Бөлімдері бірдей болғандықтан 11 саны сол күйінше қалады, алымдары қосылады. 4 пен 6-ның қосындысы 10-ға тең. 11-ден 10. Осы жерде балалар 11-ден 10 қысқара ма, қысқармай ма, соны бірден анықтап кетуіміз керек. 11-ден 10 қысқармайды, сондықтан осы күйінде қалады. Келесі, 12-ден 3 пен 12-ден 3-тің қосындысы. Бөлімдері бірдей, сол күйінше қалады. Және 3 пен 3-тің қосындысы 6 болып алымына жазылады. Қарайық, 12-ден 6 қысқарады. Е? Сондықтан қысқартайық. Алымында бөлімінде 6-ға қысқартамыз. Е? Сонда 6-ны 6-ға бөлсек 1 шығады, 12-ні 6-ға бөлсек 2 шығады. Жауабы 2-ден 1. Әрі қарай қысқармайды. Келесі, 5-ден 1 мен 5-ден 1-дің қосындысы. Бұл жерде де бөлімдері бірдей, сол күйінше қалады. Алымдарын қоссақ, мінекей 1 мен 1-дің қосындысы 2-ні береді. 5-ден 2 әрі қарай қысқармайды. Демек, осы күйінде қалдырамыз. Келесі, 11-ден 1 мен 11-ден 5-дің қосындысы. Бөлімдері бірдей, сол күйінше қалдырамыз. Және алымдағы сандарды қоссақ, 1 мен 5-дің қосындысы 6-ға тең. Жауабы 11-ден 6. Бұл жерде ешқандай санға қысқармайды, осы күйінде қалады. Келесі тапсырма, қосуды орындауды жалғастырамыз. 10-нан 1 мен 10-нан 6-ның қосындысы. Бөлімдері бірдей, сол күйінше қалады. Алымдарын қоссақ, 1 мен 6-ның қосындысы 7-ге тең. 10-нан 7. Алымы да бөлімі де ешқандай санға қысқармайды, осы күйінде қалады. Келесі, 6-дан 1 мен 6-дан 3-тің қосындысы. Бөлімдері бірдей болғандықтан жазық қоямыз 6-ны, ал алымында 1 мен 3-тің қосындысы 4-ке тең. Назар аударамыз, бұл жерде 6 мен 4-ті 2-ге қысқартуға болады. Е? Қысқартайық. Сонда 4-ті 2-ге бөлсек, алымында 2 қалады. 6-ны 2-ге бөлсек, бөлімінде 3 қалады. Жауабы 3-тен 2. Келесі, 12-ден 5 пен
12-ден 6-ның қосындысы. Бөлімдер бірдей 12-ні жазамыз, ал алымында 5 пен 6-ның қосындысы жазылады. 11. Сонда жауабы 12-ден 11. Бірден қарап аламыз, 12 мен 11 қысқармайды, осы күйінше қалады. Келесі 9-дан 1 мен 9-дан 3-тің қосындысы. Бөлімдері бірдей, сол күйінше қалдырамыз. Ал алымында 1 мен 3-тің қосындысы 4-ке тең. Сонда 9-дан 4 қысқармайды. Келесі тапсырма, азайтуды орындаңыз. Бірінші, 12-ден 3 пен 12-ден 2-нің айырмасы. Бөлімдеріне қарайық, бөлімдері бірдей, сол күйінше жазылады. Ал алымдарын бір-бірінен азайтамыз. 3 пен 2-нің айырмасы 1-ге тең. Жауабы 12-ден 1. Келесі, 11-ден 5 пен 11-ден 3-тің айырмасы. Бөлімдері бірдей, демек 11 сол күйінше жазылады, ал алымындағы 5 пен 3 бір-бірінен азайтылады. Сонда жауабы 11-ден 2. Балар, бұл жерде де мұқият қарап отырамыз. Қысқара ма, қысқармай ма бірден қарап отырамыз, е? 11-ден 2 қысқармайды, осы күйінше жазылады. Келесі, 3-ден 2 мен 3-ден 1-дің айырмасы бөлімі сол күйінше жазылады, яғни 3. Ал алымындағы 2 мен 1-дің айырмасы бізге 1-ді береді. 3-ден 1. Бұл жерде алымы да, бөлімі де қысқармайды. Келесі, 6-дан 3 пен 6-дан 2-нің айырмасы. Бөлімдері бірдей, сол күйінше қалдырамыз. Ал алымындағы 3 пен 2-нің айырмасы бізге 1-ді береді. 6-дан 1. Бұл жерде де қысқармайды. Осымен балалар, бүгінгі сабақта біз бөлімдері бірдей бөлшектерді қосуды және азайтуды үйрендік. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар. Hello, dear pupils. I hope you are doing well. Today's lesson is family and friends. Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі кезекті сабағымыздың тақырыбы – отбасы және достар. Dear pupils, in today's lesson, we are going to learn character adjectives, then read about the Flintstones, and finally, we will do the task. Балалар, бүгінгі сабақта адамның мінез-құлқын сипаттайтын сын есімдерді меңгереміз, кейін Flintstones отбасы туралы ақпарат аламыз және де сабақты жаттығулармен бекітеміз. Dear children, today we have new words. Try to prepare your pens and copybooks and write them down. And please repeat after me. We are going to learn character adjectives. Адамның мінез-құлқын сипаттайтын сын есімді қарастырамыз. Listen. Funny. Funny. Күлкілі. Quiet. Quiet. Тыныш адам. Strong. Strong. Күшті. Clever. Clever. Ақылды. Polite. Polite. Сыпайы. Rude. Rude. Дөрекі. Weak. Weak. Әлсіз. Noisy. Noisy. Шулы. Silly. Silly. Ақымақ. Serious. Serious. Салмақты, байсалды. Dear children, let's practice together. Look at the screen and try to match these adjectives with the opposite. Dear pupils, are you ready? Let's see. Funny, the opposite one will be serious. Quiet, noisy. The third one,
Strong will be weak, clever, silly, and finally polite, rude. Have you got the same answer? Good job. Dear pupils, try to collect more trophies and be active. Балалар, сабақ барысында белсенді болып, көп жүлделерді жинауға тырысайық. Dear children, it's time for the grammar. As we are learning the adjectives, I would like to explain you something. Look, adjectives go before nouns, but after the verb to be. Балалар, жалпы сөйлемде сын есімдер to be етістіктерінен соң am, is, are-дан кейін келеді. Ал егерде сөйлемде зат есім болса, ол сын есімдер зат есімнің алдында келеді. Look, there are some examples. Madina is a polite girl. Girl is a noun. Бұл жерде girl зат есім. The second one. Madina is polite without any nouns. Clear? Well done. And one more. Dear pupils, we can use very to give emphasis to the adjective. Балалар, very сөзін сын есімдерге күшейтпелі анықтама беру үшін қолданамыз. Let's see. She's very polite. Ол өте сыпайы. Dear pupils, have you written? Ережені жазып алдық ба? Keep going. Ары қарай жалғастырайық. Practice makes perfect. Look at the screen. There are some words, but they are mixed. Your task is to write the correct sentence. Take your time. Dear pupils, let's compare your answers. Number one. Ainur is very funny. Correct. Number two. He is a very quiet boy. Number three. They are noisy. Number four. Oscar is a clever student. And finally, Steve and Jane are very serious. Were you right? How many correct answers have you got? I love the way you answer. Keep going. Dear children, now we are going to do the reading part. But before we read, there are some unknown words for you. Let's check them together. Repeat after me. Балалар, оқылымен жұмыс жасаймыз. Бастамас бұрын, кей жаңа сөздерге назар аударайық. The first one. Stone. Stone. A hard substance we can find in the ground. You can see? Next one, vacuum cleaner. Vacuum cleaner. An electrical equipment that clean the floors. Number three, bark. Bark, to make a loud, rough noise. Four, calm. Calm, it means quiet and relaxed. And finally, club. Club. Клуб емес, балалар. A large, heavy stick. Clear? Let's see. Dear pupils, now you are going to read and be attentive. After this, you are going to answer some questions. Балалар, мұқият болайық, кейін кей сұрақтарға жауап беруге дайын болайық. Family and friends. The Flintstones are popular cartoon characters. They live in Bedrock, a Stone Age town. They wear animal skins, and they haven't got machines to do the housework. They've got animals. Let's meet the Flintstones and their friends. The Flintstones. Fred Flintstone is tall, and he has got dark hair. He is noisy and funny, and he likes eating. He has got a stone car. Fred likes bowling and golf. He can also play billiards. Wilma Flintstone has got red hair, and she is very modern.
She is serious and she gets angry with Fred because he is a bit lazy. She likes housework and she cleans the house with an elephant vacuum cleaner. Her mother, Pearl Slaghoople, doesn't like Fred at all. Pebbles Flintstone is their daughter. She has got red hair and she is very cute. Her hobby is baseball. She is very clever. She's got a pet dinosaur, Dino, who barks like a dog. Dear pupils, was it interesting? Do you like watching cartoons? Wow, so do I. Thank you for your answers. There is a question for you. How many members are there in the Flintstones family? Let's see. Look, there are four of them. Fred, Wilma, Pearl, and finally Pebbles. Are you right? Good job. Keep going. Next question. What are Fred's favorite sports? Well, let's see. Fred likes bowling and golf. Are you right? Perfect. Next one. What is Wilma like? So, let's compare your answers. She's very modern and she's serious. One more point. Dear pupils, now you are going to listen another family. Be attentive. The Rubbles. Barney Rubble, Fred's best friend, is short and he has got fair hair. He is quiet and a bit silly. He can play the piano and the drums. Betty Rubble is Wilma's best friend. She is polite and calm, and she likes to help people. Bam Bam is the Rubble's son. He has got fair hair, and he always carries a big club. He helps around the house. He is very, very strong, and his best friend is Pebbles. They play games with Hoppy, his pet kangaroo. Dear pupils, you have listened about the Rubbles. Now, there is a question for you. So, the question is, what can Barney do? Your answer is, let's compare. He can play the piano and the drums. Well done. Next question is, who's Bam Bam? Yes, you're definitely right. Bam Bam is the Rubble's son. Good job. Thank you for your answers. Dear children, tell me please, were you active? How many correct answers have you got? And how many trophies have you collected? Wow, you are the champions. Perfect. You are on fire. Dear pupils, today we have learned character adjectives, then we got information about Flintstones family, and finally we have done some tasks. Dear pupils, today's lesson is over. See you next time. Goodbye.